Ахын Бахчан Канапьянов Европалық академияның құрметті ғалымы атағымен марапатталды. Жазушы кинодраматургтың 70 жылдығына арналып ұлттық кітапханада өткен жиында ақынның өлеңдері оқылып, құнды сөздің қадірі асқақтай түсті. Бахчан Канапьяновтың вегзаметрлері атты халықаралық іс-шара аясында ақынға Павлодар облысының әкімдігі өңірдің зиялы қауым өкілдерінің ұсынысымен өңірге сіңірген ерен еңбегі үшін медалін табыстады. 1975 жыл бірінші өлеңдерім шыққан. Вечерний Алматы газеті де, сосын журнал Просторда, қазақша жалында. Содан бастап, ақырындап осылай 70-ке келді. Қалаға ризамын. Осын бірінші өлеңдерім осы Алматыда шыққан. Ал дөңгелек үстелге қатысқан ағартушы ғалымдар Бахчан Канапьяновтың шығармашылығына тоқталып, оның әдебиет әлемінде бағындырған белестеріне көз тастады. Шығармашылығын әлем мойындаған қаламгер дүниежүзілік поэзия күнін өткізу идеясының авторы екен. Мен Бахытжанның шығармашылығымен жақсы таныспын. Ол қаншама еңбек жазды. Шығармашылық жолын баспалдақтың ең төменгі тетігінен бастап, бүгінде биігін бағындырған қаламгер. Оның әрісі, шығармашылығы өскелең ұрпаққа үлгі өнеге.